Ассалам алейкум, хурметли ата-аналар, азиз окуучулар. Бүгүн силермен биргеликте Каргалпак тили пәнинен 6-чы класста атауыш фейил һәм оның жасалуы хакында үйренемиз. Атауыш фейил өзінің дөренді халында фейилдің бет, сан, мейіл, мәхәл мәнілерін аңлатпайды. Тек қана іс-әрекеттің атамасын білдіреді. Атауыш фейілдер түбір һәм дөренді фейілдерге ау, әу, у қосымталарының жалғануы арқалы жасалады. Мысалы, бару, келу, айту, оху, жазу. Және де мақ-мек, бақ-пек, пақ-пек қосымталары арқалы жасалған атауыш фейілдер онша өнімлі қолланылмайды. Мысалы, бармақ, келмек, жазбақ, айтпақ, һәм тағы басқа. Атауыш фейіл мақта мекте қосымталы түрінде де қолланылып, дауамлы хәзіргі мәхәл мәнісін аңлатады. Гәптің соңында келіп, баянлауыш қызметін атқарады. Мысалы, қаламыз жыл сайын гүлленбекте. Гүлленбекте сөзі атауыш фейіл қабағзасынан баянлауыш қызметін атқарып тұрыпты. Қауашалар күн сайын рауажыланбақта. Мұнда атауыш фейіл рауажыланбақта. Дауамлы хәзіргі мәхәл болып, бұнда баянлауыш қызметін атқарып келген. Атауыш фейіл қоспа фейіл түрінде де қолланылады. Мысалы, қызмет ету, шығып кету. Атауыш фейіл мәнілік жақтан, яғни семантикалық жақтан фейіл һәм атылық сөздердің мәнісіне жақын келеді. Басқа фейілдер сияқты болымлы һәм болымсызлық мәнілерде қолланылады. Мысалы, алу, алмау, беру, бермеу, сөйлеу, сөйлемеу. Атауыш фейіл атылық сөздерді басқарып, фейіл сөз тізбегін түзеді. Мысалы, көшені тазалау, ауылда ісілеу, һәм тағы басқа да. Атауыш фейіл сеплік, көплік, һәм тартым қосымталарменен түрленеді. Гәпте көбінесе баслауыш, толқылауыш, анықлауыш қызметін атқарады. Мысалы, шығып сөйлеулер басланды. Бұнда атауыш фейіл шығып сөйлеулер баслауыш қызметін атқарып тұрыпты. Биыл суғаруды ерте басладық. Суғаруды сөзі атауыш фейіл қабағзаларынан толқылауыш қызметін атқарып тұрыпты. Суғару жұмыслары сапалы жүргізіліп атыр. Бұнда суғару қабағзасынан анықлауыш қызметін атқарып келген. Атауыш фейілдің жа сеплену хақында айтқан едік, енді сепленуін қарап өтеміз. Қарақалпақ тілінде 6 сеплік бар. Мысалы, оқу сөзі атау, оқу, иелік, оқудың, барыс, оқуға, табыс, оқуды, шығыс, оқудан, орын, оқуда. Тәрбиялау сөзінің сепленуі атау тәрбиялау, иелік тәрбиялаудың, барыс тәрбиялауға, табыс тәрбиялауды, шығыс тәрбиялаудан, орын тәрбиялауда. Суғару атау суғару, иелік суғарудың, барыс суғаруға, табыс суғаруды, шығыс суғарудан, һәм орын сеплігінде суғаруда.
Не бұл? Сеплену. Демек, оқушылар атауыш фейл хаққындағы мағлуматлар ұсылардан ыбарат. Енді бұл тема бойынша алған білімлеріңізді қай дәрежеде түсіндіңіз, бұны шынығылар ақалы беккемлеп аламыз. Сабақлығыңыздағы 286-шы шынығыға дыққатымызды аударамыз. Республикада темір жол, автомобиль, һәм хауа транспорты менен жолаушылар тасу әдеуір көбейді. Бұнда атауыш фейл тасу. Минет ету хүрметлі іс. Бұл мысалдағы атауыш фейліміз минет ету сөзі болады. Біздердің мақсетіміз пақта жобасын асырып орынлау. Орынлау сөзі атауыш фейлге мысал болады. Енді оған байсынға қайту жоқ. Бұл мысалда қайту сөзі атауыш фейл. Батырға қосып күшлерін ісілемек болды ісілерін. Бұл мысалдағы атауыш фейл ісілемек сөзі. Енді оқушылар сабақтан тысқары мысаллар тайырлап келгенмен, мысалларға дыққатымызды аударамыз. Жерді шүдігарлау топырақтың құрылысын жақсылайды. Бұл мысалда шүдігарлау сөзі атауыш фейлге мысал болады. Ол сөзін әуелі Ержан Сержановтың арзасын оқудан басылады. Деген гәпімізде атауыш фейл оқудан сөзі. Сеплік жалғауын қабыл етіп келген. Олар алға қарай талпынуда. Талпынуда сөзі атауыш фейл. Бұл сөзде орын сеплігінің жалғауыменен түрленген. Бұның бір шарасын көрмек лазым. Атауыш фейліміз көрмек лазым. Көмекші сөз арқалы байланысқан. Істі созуға, сылтау айтуға болмайды. Бұл мысалда созуға, айтуға сөздері атауыш фейлге мысал болады. Бұнда біргелікті аза қызметін атқарып тұрыпты. Жау көрсеңіз мені таслап кете бер. Аман елге жетпекліктің қамын қыл. Бұл мысалда атауыш фейл жетпекліктің сөзі. Елік сеплігінің жалғауыменен өзгеріп түрленіп келген. Демек, оқушылар, біздер өтілген шеректе, яғни үшінші шерек дауамында бетлік емес фейлдер хаққында, яғни хал фейл, келбетлік фейл хаққында мағлұматларға ие болған едіңіз. Сілердің ұсы темалар бойынша алған білімлеріңізді және де беккемлеп ядымызға түсіру үшін бүгінгі шынығымыздан пайдаланамыз. Бұнда кестеде хал фейл, келбетлік фейл, әрекет аты, яғни атауыш фейл хаққында мысаллар жазылған. Дыққатымызды мысалларға қаратамыз. Олардың талабы, ұқыбы, шеберлігі халқымыз тарапынан жоғары бағаланбақта. Сыртта жүрген жасаулардың бірі маманлар киятырғанын білдірді. Трактор жердегі батпақ сатпақты тыңламай алға жылжыды. Демек, бұл үш мысал жаңа жоғарыда айтқан хал фейл, һәм келбетлік фейл, әрекет аты фейллеріне тиесілі мысалдар. Міне, оқушылар, сіздер бұл мысалдардың қайсысына дұрыс таудыңыз деп ойлаймын. Һәм енді сіздердің өздеріңіздің жауабыңызбенен салыстырамыз. Демек, бірінші мысал, олардың талабы, ұқыбы, шеберлігі халқымыз тарапынан жоғары бағаланбақта сөзінде, бағаланбақта сөзі бұл әрекет аты фейліне, яғни атауыш фейлге мысал болады. Сыртта жүрген жасаулардың бірі маманлар киятырғанын білдірді. Гәпіндегі киятырғанын сөзі
келбетлік фейлге мысал болады. Үшінші мысалымыз, трактор жердегі батпақ-сатпақты тыңламай, алға жылжыды. Бұнда тыңламай сөзі, май-мей формалы, хал фейлге мысал болады. Болымсыз формасы. Кейінгі мысалымызға дыққат етеміз. Бұлар өзіне дос кім, дұшпан кім, соны білмекші. Аңшы адамлар түлкінің жүрер жолына қақпан құрады екен. Кемпір 2-3 кесе шай ішіп болғанша, Айхан үндемеді. Демек, бұл мысалларды өздеріміздің жауабымызбен салыстырамыз. Бұлар өзіне дос кім, дұшпан кім соны білмекші. Бұндағы білмекші сөзі мақшы-мекші формалы әрекет аты, яғни атауыш фейлге мысал болады. Аңшы адамлар түлкінің жүрер жолына қақпан құрады екен сөзіндегі жүрер сөзі бұл келбетлік фейлге мысал болады. Кемпір 2-3 кесе шай ішіп болғанша, Айхан үндемеді. Бұл мысалда ішіп болғанша сөзі хал фейлге мысал болады. Демек, кейінгі мысалымызға дыққат етеміз. Мен-мен деген сәтең жігітлер Малахайының құлағын түсірмей жүре алмайды. Ол күрте шалбар менен жүргерліктен тоңа басылады. Ең жаман нәрсе біреудің айтқанын тыңламау. Демек, бұл мысалладың өздеріміздің жауабымызбен салыстырып көреміз. Бірінші мысалымыз, мен-мен деген сәтең жігітлер Малахайының құлағын түсірмей жүре алмайды. Сөзінде түсірмей жүре алмайды сөзі. Бұл хал фейлге мысал болады. Ол күрте шалбар менен жүргерліктен тоңа басады. Бұл мысалдағы жүргерліктен сөзі келбетлік фейлге мысал болады. Ең жаман нәрсе біреудің айтқан тыңламау. Тыңламау сөзі әрекет аты фейлі, яғни атауыш фейл болып есептелінеді. Демек, кейінгі мысалымыз, қатты боран асқардың әр жағынан бір алып көрді. Екі отау қатар тігілген. Бұннан кейін қоблан 40 жігітін сынамақ үшін атының ерін алды. Демек, жауапларымызды тексереміз. Қатты боран асқардың әр жағынан бір алып көрді. Бұнда алып көрді хал фейлі. Екі отау қатар тігілген. Мысалында тігілген сөзі келбетлік фейл. Бұндан кейін қоблан 40 жігітін сынамақ үшін атының ерін алды. Бұнда сынамақ үшін сөзі әрекет аты фейліне, яғни атауыш фейлге мысал болады. Демек, оқушылар, бүгінгі сабағымызда сіздер өтілген темалар, яғни атауыш фейл хаққында, келбетлік фейл, һәм хал фейл хаққындағы білімлеріңізді ядымызға сүріп, және де беккемлеп алдық деп ойлайман. Енді сіздерге үйге тапсырма. Үйде атауыш фейл темасын түсініп, оқып аласыз, һәм сабақлығыңыздағы 287-ші шынығуды өзінің қағидасы бойынша жазамыз. Яғни, берілген сөздерге атауыш фейл жасаушы ұ, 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 мақ, мек, пақ, пек, бақ, пек қосымталарының тиісілісін қойып, төмендегі сөздерден атауыш фейлдер жасаймыз. Сабағымыз өзінің жұмағына жетті. Келесі сабақларда сіздермен көріскенше, қош, сау саламат болыңыз.